Алматы менеджмент университетінде қазіргі Қазақстандағы тәжірибелік психология тақырыбында халықаралық ғылыми семинар өтті. Іс-шараға еліміздің түкпір-түкпірінен келген психотерапевттер және студенттер қатысты. Жиында 10-нан аса білікті маман психология саласының өткені мен бүгінін жасөспірімдердің психикалық денсаулығын нығайтудың заманауи тәсілдерін айтты. Сондай-ақ кибердиксия және лудомания сияқты тәуелділік түрлерін гештальт терапиясы мен трансакторлық талдаудың пайдасын оқушылар мен студенттердің жаңа ортаға бейімделуі сынды мәселелер талқыланды. Онымен қоса шешу жолдары да айтылып, ұсыныстар қарастырылды. Жиын соңында семинарға келушілер әртүрлі тақырыптағы шеберлік сабақтарына қатысуға мүмкіндік алды. Кәсіби білікті психолог маманның көмегіне мұқтажбыз, халық мұқтаж. Балалар психологиясын дамыту, қазақ тілді психологияны дамыту және тағы басқа өте көптеген бағыттарды дамыту біздің алдымызда тұр. Психотерапия, психоанализ дегеніміз, ол бұл айна ғой. Мысалы, сіз маған келдіңіз да, менің көзім айна болып тұр ғой. Сонда менің айнамда өзіңізді көресіз. Ей, мына шашым бүйтіп қапты ғой, жөндейін. А, мына құлағым бүйтіп қапты ғой, онда жөндейін деп. Сондықтан адам өзінің ішкі дүниесін жөндеп кетеді. Ішкі дүние дегеніміз ең алдымен ол сана ғой. Санасын өзгерткен адам әрине өзінің іс-әрекетін өзгертеді, қарым-қатынасын өзгертеді, ақшаға деген мәселесін жақсылап шешіп алады.